Телевидение жалпы мен үшін үлкен бір мектеп. Оны жасырмаймын. Өйткені менің танымалдығымның алғашқы жаңағы қадамдарын сол телевидениеден бастадым. Мен біраз басында көрермендердің барлығы актер ретінде таныған жоқ, сол теле жүргізуші ретінде танып жаттым мысалы. Сол арқылы мен өзімнің актерлығымды көрермендерге дәріптедім, жеткіздім. Өнер әлеміне телеарна арқылы аяқ басқан Азамат Сатывалдыны бүгінде көк жәшіктен жиі көру мүмкін емес. Мұның себебін актер былай деп түсіндіреді. Телевидениеден кеттім десем болады, өйткені мен жаңағы телевидениеден кете алмай жүрген кезде жаңағы киноға кеткім келіп жүрді, жаңағы кинода карьера жасағым келіп жүрді, кинода өзімді көргім келіп жүрді. Сол кезде жаңағы телевидениеден кете алмай жүрген кезде Галина Волчиктің интервьюін тыңдадым. Сонда жаңағы Галина Волчик айтады, не закрыв одну дверь, вторая тебе не откроется дейді. Қамшылаған осы сөздер актердің белді бекем буып, телеарнадан бір жола кетуіне көмегін тигізіпті. 8 жыл тәжірибе жинап еңбек еткен ортадан бір жола қол үзу әсте оңай емес, десе де шешінген судан тайынбас. Бірақ одан ақырында өтіп кеттім, өйткені сол бітіп атқан кезде мені киноға шақырды дағы. Встречная проверка деген қазақ фильмінің киносына. Сол киномен түсу арқылы ары қарай жаңағы уақытымды жаңағы сол жұмыспен толтырып, адасудан жаңағы сағынудан арылып кеттім. Сағыныш сезімін кино әлемімен басқан Азамат қазіргі таңда үлкен тұсаукесерлерге тыңғылықты дайындалуда. Қазір енді көктемнің басында, осы наурыздың басында менің қатысуыммен «Бірген дүние» деген фильмнің тұсаукесері болады. 28 ақпан күні менің қатысуыммен Әуезов театрында «Ұлы мен ұры» деген өте бір тамаша бір драмалық спектакль болады. Оны Есмұхан аға қойып жатыр. Азамат сүйер қауым актердің өнеріне қанық болыңыз келсе, ақпанның 28-і және наурыздың 7-сінде болатын тұсаукесерге асығыңыздар. Әрине, әртіс үшін киелі сахнада өнер көрсетіп, халықтың ыстығы ықыласына бөлену маңызды. Алайда енді сізді телеарнадан мүлдем көрмеуіміз мүмкін бе? Телевидениеге барам, өйткені ол менің екінші үйлемнің бірі. Бірақ маған ұнайтын проект болу керек. Мен қазір енді азамат ретінде атымды қалыптастырғаннан кейін, ол проект маған ұнағаннан кейін мен оны көрерменге де ұнатуға тырысамын. Сондай проект болса, мен екі қолымды көтере келсем. Ал әзірге ондай проекттер жоқ. Ендеше әртістің бағын ашар бағдарламаны болашақтың еншісіне қалдырғанымыз жөн болар.